Ал Алматыда алкогольдік ішімдік ішіп алған жас қыздар тынышталды деп ескерту жасаған ерлі зайыптыға шұдырғала жүгірген. Таушаңғы кешенінің жанында орналасқан үйдің тұрғындары сол маңға жиналған жастардың шуламай тарамауын өтінген. Алайда өз отырыстарын әбестікке санамағандар үлкендермен салғыласуды жөн көргенге ұқсайды. Полиция департаменті бұл жайтқа қатысты тексерісті бастап кетті. А вы кто такая? Я здесь живу. А вы здесь устраиваете дискотеки? Анасындай адамға зекіген қыздар сауықты үзгендерге қапалы, өздерінің түн тыныштығын бұзғандарымен шаруасы жоқ. Ашы судың әсерінен ашуға бойалдырған бойжеткеннің бірі ерлі зайыптыға атылып, қолдағы телефонмен соққыны оңды-солды жіберген. Она начала избивать меня телефоном, рассекла мне как бы бровь, мне, ну, зашили. Альмира Нұрышева алдымен күйеуін оған тап берген арудан арашалаймын дегенде, өзі де соққының астында қалады. Айтуынша, мамырдан бері трамплинге бастар осы жолда күнде, түнде есірген жастар жиналып, есті шығарады екен. Сол түні полицейлер келіп көліктерді қуғанымен ертеңіне қайтадан жиналыпты. Приехал патруль, опять разогнал всех машин, которые приехали. Перешла к бану на трамплин. Хат жаздық, полицияның басына да, акиматқа да жаздық, кешелі бері келіп атыр патруль. Соған қарамай, адамдар келіп, мына жерден өткізуге батыр. Бірақ патруль жұмысын істеп атыр. Біздің талабымыз осы патруль күнде осында тұрып, адамдарды өткізбесін деп сұрап атқанымыз сол. Альмира Нұрышева өзін соққылаған қыздың үстінен арыз жазған. Қазір бұл жайт бойынша тексеріс басталып кетті. Арыз екі тараптан да түсіп отыр, екеуі де бір-біріне жұдырық жұмсаған әлегі айтуда. Қазіргі таңда болған оқиғаға құқықтық тұрғыда баға беру үшін және жәбірленушілердің тараптардың дене жарақаттарының ауырлық деңгейін анықтау мақсатында сот медициналық сараптама тағайындалды. Болар іс болды. Бұл көшедегі тұрғындардың ендігі басты тілегі түнде тыныштық орнауы. Алайда оған көнер жастар табыла қойса жарады. Асқарбек Қазанғап, Ержан Еркінбеков, КТК, Алматы.